Шығыс қазақстандық жас өрендер туған өлке төсіне саяхат жасады. Бір топ оқушы қайыққа отырып, Ертісті бойлай жүзіп өтті. Әуелі шығыстың шіліктісі мен берел қорғандарын аралаған балалар енді шаһардың шырайлы жерлерін көрді. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылған слетке өңірлік дарын ғылыми практикалық орталығы ұйытқы болды. Шараға барлығы 100-ден аса оқушы қатысты. Мақсат өскелең ұрпақты туған жермен таныстырып, отансүйгіштікке баулу. Туристік жорық барысында жас өлкетанушылар материалдар жинақтап, оларда ғылыми жобаларына қызық етпек. Шығыс Қазақстан аймағының табиғатын өте ерекше айта кетеретін. Шіліктіден бастап алып, одан кейін Катонқарағайдың табиғатына ұласатын Өскемен табиғаты өте тамаша. Осындай Қазақстан мемлекетінде, оның ішінде Шығыс Қазақстан облысында туғаныма мен өте қуаныштымын.